Жауын шашын күндері етігімізден су өтіп, аяғымыз шылқылдап қалатыны бар. Ондайда аяқ киімімізді кептіру үшін жылы көзіне жақындатып, тіпті пешке жайып та қоямыз. Алайда бұл дұрыс емес көрінеді. Өйткені ыстықтан аяқ киімнің желімі ашылып кетуі мүмкін. Тіпті су сіңген былғары ыстықтан тарылып, келесі күні етігіңіз аяғыңызға сыймай қалуы да ғажап емес. Мұндай келеңсіздікке тап болғыңыз келмесе, біздің бүгінгі кеңесімізге назар аударыңыз. Су аяқ киімді кептіру үшін алдымен газет тауып алыңыз. Қағазды умаждап, әбден жұмсарғаннан кейін етіктің ішіне нығыздап, салып қою керек. Себебі умаждалған газет аяқ киімнің ішіндегі бүкіл ылғалды өзінің бойына сіңіріп алады. Таң атқанша аяқ киіміңіз құп-құрғақ болып шығады.